Ассаламағалейкум, құрметті ағайын. Бүгін міне аягөз қайда барасын әнін екінші бөлімін түсіндіретін болам, яғни екінші жолын. Өткенде біз мына бірінші жолын үйренген болатынбыз. Бірінші жолын қайталап көрсетейін. Екінші жолы былай міне. Ешқандай пернені баспаймыз. Төмен жоғары. Сосын бесінші пернені басамыз міне. Астынан. Астынан бесінші перне. 1, 2, 3, 4, 5 міне. Екі қағыс төменге. Сосын жоғарыға. Екі қағыс болды. Одан кейін тағы да бесінші перне төменге, сосын жетінші перне жоғарыға, сосын қасында сегізінші перне төменге. Үшеуі бірге ойналады, 5, 7, 8. Міне, екінші жолдың басынан қайттан тартам, міне. Бірінші ашық, екі қағыс төмен, жоғары, сосын бесінші пернеге екі қағыс. Сосын 5, 7, 8. 5, 7, 8. Барлығы қосылған кезде бұлай. Міне осылай. Әрі қарай 5-ші пернені ұстап тұрамыз. Тағы да 4 қағыс қағамыз. Сосын 5, 8, 7. Жаңа 5, 7, 8 ғой. Енді керісінше бірінші 8. 5, 8, 7. 5, 8. 5, 8, 7. Екінші жолдың ортасынан қайттан тартам. 5-ші пернені 4 қағыс. Сосын 5, 8, 7. Қағыстар албай кезек басында 5-ке. Сосын 5, 8 жоғарыға, сосын 7 төменге. 5, 8 жоғары, 7 төменге. Осылай. Екінші жолдың, міне, екінші жол аяқталды. Екінші жолдың басынан тартам қайттан. Міне, бірінші ашық. Сосын 5-ші перне. 5, 7, 8. Одан кейін 5-ші пернеде тұрам, 4 қағыс. Сосын 5, 8, 7. Міне, осындай әуен шығады қосылғанда бұлай. Үйреніп алыңыздар, осы әдіс арқылы комментарийге жазыңыздар, түсінбесеңіздер. Енді келесі сабақта 3-ші жол шығатын болады, аягөз қайда барасын.